Әлбетте, Юлия Лепницкая тамаша спортшы, бірақ оның әлі балакенін мойындауымыз керек. Америкалық New Republic басылымының тілшісі Ресейге алғашқы алтын медаль сыйлаған мәнерлеп сырғанаушының өнеріне тәнті болғанын жазады. Ол сұхбат берген кезде өзін ересектер сияқты салмақты ұстайды, бірақ ВКонтакте желісіндегі парақшасына ол өзінің құрдастары сияқты шарларды жақсы көретінін жазыпты. Спортпен немесе балетпен ерте жастан айналысатын ресейлік өрендер балалық шағымен ерте қоштасады, әрі бұл айырмашылық сырт көз өте анық білінеді, деп атап өтеді Юлия Йоффе. Юлия небары 15 жаста, туған күннің өткеніне де 249 күн болыпты, деп тәптіштейді мақала авторы. Дегенмен өрімдей қыз ересек қарсыластарының қасында аса нәзік. Талдырмаш қыздың бұл жерге тап болғаны авторға тосын көрінген тәрізді. Тіпті мәнерлеп сырғанаушыны күлімдей құттықтаған Владимир Путиннің өзі оны шашынан сипап немересі секілді еркелетті, деп мысқылдайды Йоффе. Болашақта олимпиада ойындарына қатысушылардың ең төменгі жас деңгейі 15-ден 18 жасқа дейін өзгерту керек. Сонда ғана ойын ересектердің жарысына ұқсайтын болады, деп қортындылайды New Republic. National Interest жаппай тыңшылған дудың бағасын төмендету туралы жазады. Шолушы Дрю Коэн өз мақаласында жеке өмір құпиясын қорғау саласындағы сарапшылар пікіріне сүйене отырып, тыңшылық технологиялар бағасының арзандағаны соншалық, ұлттық қауіпсіздік агенттігі ақыштың әрбір азаматын күн сайын үздіксіз бақылай алады, деп жария етті. Төртінші түзетумен қорғалып келген жеке өмір құпиясына қол сұғылмаушылығы осы уақытқа дейін сақталып келді. Осыдан бірер ғасыр бұрын 1800 жылдары жалғыз күдіктіні аңды үшін оның соңынан Филадельфия көшелерінде 10-ға тарта тыңшы ере жүретін. Ал араға біраз уақыт салып, бұл тапсырманы орындау үшін 4 полиция машинасына мінген 8 офицер керек болды. Осылайша әрбір күдіктіні аңду өте қымбат әрі қиын болатын, деп өткен шақпен байланыстырады сарапшылар. Қалай дегенмен де қазір қаржылық қиындықтың жоқтығынан полиция департаменттері жаңа технологиялар мен аңдуды жүргізудің жаңа техникасын пайдалана отырып өз жұмыстарын айтарлықтай жеңіл. Өкінішке орай адамдардың жеке өмірінің құпиясы сақталар емес, деп жазады автор. ОПЕК елдерінің басым көбісі үшін 2013 жыл экономикалық тұрғыдан өрлеу жылы болды. Әрі алдағы уақытқа жорамалда тым жақсы. Бірақ Венесуэладағы жағдай керісінше, деп жазады Ля Нация Аргентина басылымы. Соңғы 15 жылда венесуэлалық мұнай бағасы 363% қымбаттады. Бірақ бұл өсім елдегі экономикалық жағдайдың жақсаруына еш оңды әсер ете алмады. Бұл мемлекетте барлығы да бұрынғыша. Венесуэлада шетелдік валюта жетіспеушілігі белең алып барады. Инфляция Латын Америка Американың өз елдерімен салыстырғанда 9 есеге, ал дамыған елдерден 41 есеге жоғары, деп баяндайды басылым. Венесуэланың мүшкіл жағдайы туралы әңгімені осымен тәмамдаған автор ОПЕК-тің экономикасы көш бастаған өз елдеріне ойысады. Мысалы, Біріккен Араб Әмірлігі, Кувейт пен Катар мемлекеттерінде елге кірген кіріс шыққан шығыннан әлдеқайда жоғары болып отыр. Заңмен конституцияға жүргізілген тиімді реформалар, үкімет құрамының өзгеріп, экономикалық саясаттың дұрыс бағыт-бағдарды негізге алу елдің оңды имиджінің қалыптасуына ықпал етеді. Осылайша елге төнер қауіп-қатер азайып, инвесторлар да осы елдерге өздері икемделе бастайды, деп өз мақаласын аяқтаған автор Венесуэла мен дамыған елдерді өзара салыстыруды оқырман еншісіне қалдырады. Соңғы кездері батыстық ақпарат құралдары адам өміріндегі жаһандық жылыну мәселесіне көптеп тоқталып жүр. Панорама апталығы қоршаған ортаның өзгеруінің геосаяси салдары мәселесімен айналысатын италиялық дипломат Граменес Мастроенидің қызықты мәлімдемесін өз оқырмандарына ұсынады. Солтүстік Африкадағы бүлікке теріс идеология емес, ұзақ жылдарға созылған гиперинфляция себеп болды. Климаттық өзгерістердің кесірінен мұнда астықтың шығымы төмендеді. Осыдан кейін нан бағасы қымбаттап шыға келді. Егер Гималайдың мұзы ерісе, азғана уақыттан кейін қолда бар су қоры сарқылады. Ал бұл су көзі Орталық Азия, Оңтүстік Шығыс Азия мен Үндістан үшін тіршілік көзі. Жерге астап алмаған миллиондаған адам ашығар болса, әлеуметтік тұрақтылықтың іргесі бұзылып, бүлікшіліктің көкесі сол кезде болады, дейді Мастроени. Тығырықтан шығар жол жоқ емес. Бұл үшін бай мемлекеттер кедей елдермен өз байлығын теңдей бөлісуі керек. Бірақ бұл көмек қаржылай емес, сапалы білім беру саласы, денсаулық сақтау және әлеуметтік қорғау салалары бойынша жүргізілгені жөн. Сонда ғана елге төніп тұрған қатерден адамдардың бірлігі арқылы құтыла аламыз, деп көтеріңкі нотада аяқтайды Панорама өз мақаласын.